балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Жұмыстан жіберіп тұрғанда кетпейтін не деген жан кештісің? Мен шаршадым. Зейін, мен сені үнемі тыңдауға дайынмын. Сен бірден айта алмай тұрсың маған. Тыңдап тұр. Динара ханым, сіз мені кешіріңізші. Не үшін? Сау болыңыз. Сен осылатасам болатын шығар. Қармаққа түсті деген осы. Сен өзіме қара тұршың қанша уақыт кеткенін білсең ғой. Саған ұқсайтын бір адамды ұнатамын деуші едің ғой? Ол сенсің, Еркебұлан. Енді көзайымыңды ұмытасың. Сонда секундсың. Сен енді мені қаласың. Түсініктім. Ел сыйлаған азаматсың. Қолымнан келгенше көмектесейін. Мен сізге риза болар едім.
Динара Исаева көп адамға көмектесіп жүрген адам. Беделді. Бірақ осы жағдайда еш нәрсе істей алмай отыр. Әйел ғой. Көмек жүземін дедім ғой, көмектесемін. Әлгі қыздың аты кім еді? Көзай. Көзайым де. Ол кімі бұл? Қызы ма? Ол қыз Исаевтар жанұясының бойтұмары десе де болады. О, солай де. Түсінікті, түсінікті. Әлібек. Өте күрделі жұмыс. Үлкен, үлкен айыптар. Мен ақ қарасын анықтап көрейін. Мен қарыз оқып алмаймын. Ой, оны жеңем. Жақсы адам ол көмектескенің, жаныңа жақынды ұстапқаның. Маған сенімен арадағы сыйластықта жетеді, Әлібек. Бірақ есіңде болсын, заң бәрімізге бірдей. Егер тағылған айыптар рас болып шықса, ренжімейсің маған. Ояндың ба, жаным? Сен мұнда не істеп жүрсің? Мен? Мен өз үйімдемін. Ал сен не істеп жүрсің? Мен мұнда қалай келдім? Біз кеше клубқа бардық, иә? Иә. Одан кейін үйге қайтқан жоқпын ба? Жоқ. Мені күйдіріп, жандырып, одан кейін жылы сөздермен жылытып, мен осында алып келдім, жаным. Киімдерім ойда. Осы еркектерді түсіну мүлдем қиын. Шешінгенде бұрыш-бұрыш қалақтырады, киім бізден сұрайды. Арғыраш киін олайын. Түнде бері қара деп едің, енді ары қара дейсің. Жарайды. Өзің шашу-шашу, өзің жинаған қызы екен. Шапшалсын. Жан, болатын нәрсе болды ғой енді. Біздің арамызда ештеңе болған жоқ, түсіндің бе? Бір кілтті алып кет, енді жиі келесің. Армандама. Балықты қолға түсіру қиын емес екен, Әсия. Ассалаумағалейкум, ақсақал. Бары бол, балам. Бәрі жақсы ма? Маған ақыл айтыңызшы. Қандай ақыл айтайын, балам?
Мен өмірімде көп қателескен адаммын. Жаңа жақсылықта жасап жүрмін. Айналамдағы көмекке зәру адамның барлығына да көмектесіп жүрмін. Ал бірақ өзіме көмектесе алмаймын. Түсінікті, балам. Онда көзіңе сеніп жүргенсің ғой. Көзіңе сеніп дейсіз бе? Мен зағип адамдым. Сондықтан жүректен тыңдауды үйренгем. Ал адам баласы қателеспеу үшін жүрегін тыңдап үйрену керек. Түсіндің ба, балам? Егер жүрегім тыңдасам, бетім қайтып қала ма деп қорқам. Сондай бар екен ғой әлі тағы. Бірақ есіңде болсын, балам. Жүрек ешқашан да шындықты жасырмайды. Ал адамның басқа қасиеттерінің бәрі де алдамшы, өтірікші. Сондықтан жүрегіңе сен де алға баса бер. Бірақ зағип адамның салиқалы кеңес шыға ма, шықпай ма, кім білсін. Осылай. Аман жүріңіз, ақсақал. Жолыңда болсын, балам. Сәлем, кузен. Ден сауығың қалай? Шүкір, өздерің. Кеше апам айтты. Ертерек естіп, келмегеніме ренжімеш. Несіне ренжім? Келгеніңе рахмет. Кузайым, сенің ешқандай да есірткі сатпағаныңа сенемін. Біреу қасақана жасап жүр. Бірақ біз сені шығарып аламыз. Уайымдама. Бірақ менің осылай түрмеде отырғаным кімге керек? Кеше мені өлтірмекші болды. Қалай? Кеңсе жақта қайта бір қызметкер көріп қалып көмектесті, аман қалдым. Сені де мен де құртқысы кеп жүрген біреу бар сияқты. Түсінсем бермесін. Ал сен өзгермепсің. Өзгеріп қайда барам? Көзің, бұл айтатын жер емес, түсінемін, бірақ... Еркебұлан. Тыңдашы. Кешірші мен, көзің. Осы уақыт аралығында маған қалай қиын болғанын білесің бе? Білмеймін, бірақ сезем. Мен сол кезде ақымақ, өзіме не болғанын деп түсінбеймін. Мен сен түсінемін. Сен Сұлтанның өлімінен кейін өзіңді кінәлі сезіндің. Бірақ мен сенің өзгеретініңді білдім. Менімен амандаспайсың ба? Сен мен? Жайыңа жүр. Бұлат, сен өзің тым биік санайсың. Ол дұрыс емес. Әсия, ашуыңды келтірмей жүре ме? Мен сенен енді қорықпаймын. Бәрекелді. Батыр екенсің. Ай, Болат мырза, сіз қазір таң қалатын боласыз. А, солай ма? Қара онда, бастықпен қалай сөйлесетінді. Көрек. Жаным, сен мен өткен түнді ұмытуым мүмкін емес. Сүйдім. Ай, Булат, Булат. Еркебұлан, бәрі дұрыс па? Иә, маңызды емес.
Еркебұлан. Түрмеге түскенде бірінші саған хабарласты. Маған? Тұтқаны бір қыз көтерді. Көзайым, мен өз өмірімде көп қателік жасадым. Бірақ солардың ең үлкені сені ренжітіп алған. Кешірші мені. Қаласам, мен сол қателіктерді жуып шаюға дайынмын. Менің өз өмірім бар. Мен жалғыздыққа үйрендім. Енді әрі қарай қиындатпай қояйықшы. Болды. Уақыт болып қалды. Біз сені ертең шығарып аламыз, ойымдама. Аға, бастықтың кабинетінен шықпайтын болыпсыз ғой. Енді бастықтың өзі болмаған соң, кабинеті жалғыз сұрамасын дейміз де. Ол дұрыс. Қасымаға, жаңа жобаға үлгергеніңіз жақсы болды. Біздің жұмысымызға да осы керек, өзіңіз білесіз. Өте жақсы. Сенің көрегендігің екінің бірі де кездеспейтін қасиет. Рахмет. Айтпақшы аға, алдындағы Асия бұл компанияда баяғыдан бері жұмыс істей ме? Ұмытпасам, 5-6 ай болып қалды. Жай сұрадың ба? Ренжімеңіз әрине, бірақ жүріс тұрысы ұнамайды осы қыздың маған. Оны енді көріп біліп жүрмін. Жаратылысы сондай, қайтесің енді. Ерке оланда көңілі бар сияқты. Менің білуімше, бұндай қыздардың ойында не бар белгілі ғой. Оған қоса, бұл компанияда қаншама қолынан іс келетін қыздар жүр. Дұрыс емес пе? Иә, бар ғой әрине. Бірақ Еркебұлан көзайым кеткеннен бері қатты өзгеріп кетті. Жанын адам жолатпайды. Әсе жай уақытша ермек шығар деп ойлаймын. Солай үміттенейік. Әйтпесе бұл қыз оның түбіне жетеді. Жақсы. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсің бе, қызым? Бүгін өзің сияқты жап-жас қыздардың тағы екеуі түсті изоляторға. Мен бұны неменеге айтып тұрмын. Олар да қыздар. Ал қыз баланы қаншалықты тәрбиелеудің қиын екенін мен білемін. Менің 4 қызым бар. Сіз бақытты жан екенсіз. Үйде өзіңді бақытты сезініп, жұмысқа келгенде сендердің көз жастарын көру жеңіл емес маған. Бәріңе көмектескім келеді, бірақ маған сен ештеңе білдірмеген, есірткіні өмір көрмеген қыз сияқтысың. Солай ғой аға. Егер осыдан бірнеше күн бұрын біреу келіп, басыңа осындай қиындықтар түсет десе, сенбес едім. Сен боссың, Рахметова. Қалай боссың? Бұл деген бостандық деген сөз. Бүгін шығасың. Бірақ қызым, екінші болып сұлушы болма. Өз қыздарымның атымен ант етемін. Саған жаманшылық ойлайын деген жоқпын. Сот жүйесінің өз заңы бар. Кейде жазықсыз адамдар да сот болып жатады. Сондықтан бұл жерге келудің аяғы немен бітетінін мен білемін. Рахмет аға. Thank you.
Досым, досым. Соң күндері қалай ауыр болғанын білсең ғой. Түрме қарашы. Сенің тапсырмаңды орындайын деп. Шаршап жүрмін. Айтпақшы. Бүгін сәл жамандау жасайын. Басы ренжіме. Бір ардан безген, шөп жерген Болаттың шеберханасына салып алуым керек. Сен еске алдық па? Адамдардың арасында қадірің бар екен. Бірекелді. Бірақ саған айтарым бар. Сен тыныш жат. Жұмыстарың бәрін өзім бітіремін. Және де, сенің армандарыңды орындайын. Ерке ұлан мен көз айынды қосам. Сөз берем. Сен мұндай үлкен қайшыдан қорқасың ба? А? Білмеймін. Қараш құстар қалай? Әлі айтып жатыр, а? Иә, әдемі дыбыстар шығып тұр. Бірақ ешқандай дауыс естілмейді. Балтабай, бүгін қандай тамақ әзірлейді? Білмеймін, мен тамақты алғамайым ғой. Өзің жақсы көретін тамақ пісір. Иә. Онда мен бүгін бәнт әзірлеймін. Жақсы көресің ғой, иә? Иә. Балтабай, сен әлгі Қошақанға ренжіме, ол кішкентай бала ғой. Ей. Қошақан жақсы бала ғой ол. Өй, мұнау біздің аулаға тағы добын ұмытып кетті ғой мұны. Ай, Қошақанай. Және, кел, доб ойнайық. Кетші бар, ойнаймай мен. Кел. Бұрай! Балтабай! Сен басын жұмыс жасайма осы? Шындысыма сен осы? Жұмды сен қашан көрсін? Бірден бүлдірет дежет, бүлдірет дежет. Кен келесі. Қалың қалай, балам? Жақсы, анашым, жақсы. Сен мені алдай алмайсың. Жаныңды ауыртып жүрген жағдайлар бар екенін білемін. Көзайымды ойлап жүрсің ба? Иә. Не істерімді білмеймін. Оны аяйым. Ол кінәлі емес қой, апа. Мен де оның кінәлі емес екенін білемін. Біз оны алып шығамыз. Рахмет, анашым. Мен көзайымды бұрында ұнатпаппын. Бірақ сенің ойлап жүргенің бәрі дұрыс. Оны мен не айтқымыз келіп отыр? Екеуің татуласыңдар. Әлі де жассыңдар. Ол маған енді қайтып келмейді. Неге өйтіп ойлайсың?
Өз бақытым үшін күрес, балам. Мен сенің қайғырғаныңды көре алмаймын. Білмеймін, апа, білмеймін. Ақылың бар еді ғой. Ақылдысың ғой, балам. Енді қателеспейші. Бізде бәрі жақсы болады. Солай ма? Қадырымды бұрын соңды дәл қазіргі дей сезінбеген болармын. Сен не еткен ғажап едің. Темір тордың ар жағында отырған әр сәтім қара түнекке тұмшаланғандай өтті. Ол жердің ауасы да демімді терең алуға жетпегендей. Табан астында қара жер. Ал мен ұшып келе жатқандай. Мұна үлкен қақпадан шығып, бұл қапастан мәңгіге құтыламын. Кеткен қорқыныш дедім, дуалмен қоршалып, қарасыммен қапталған бұл қапасқа. Енді оралмай. Көзайым. Жоғаным сол. Қалайсың? Жүдеп кетіпсің ғой өзім. Сендерді қатты сағындым. Қуаныштыңыз ғой, көзайым. Жүр. Мен әйтеуір босатты. Неге екенін білмеймін. Света, Динара апай көмектесті ғой деймін. Бастысы, мен босағанда қасымда боласың. Менен ешқайда құтыла алмайсың ғой. Бірақ мен қорқамын. Изолятордан қорықпаған адам енді перзентханадан қорықпайтын шығар. Кім іздедің? Кемел ме? Иә, ол сендермен бірге келмеді ме? Телефоны өшіп тұр екен. Таба алған жоқ. Мейлі. Кейін өзі хабарласар. Әрине. Жүр кеттік үйге. Тоқта. Ғабит, Света. Сендер жүре беріңдер. Мен Динара апайға кіріп шығуым керек. Енді көмектескен адамға рахметімді айтуым керек. Енді отыр ғой енді. Жетіп салайық та сен. Иә, жүр. Жүр. Бірге барамыз. Бірге. Жоғаным сол. Бір ай, бір ай, бір ай кетті. Бір айдың ішінде тіпті кім екенін де білмедім. Сонда бұл сатпай ма? Керісінше, бес отбасына көмектесті. Төрт отбасына үй алып беруге кезекке тұрғызды. Жетімдер үйіне қайырымдылық шаралар өткізеді. Қарттар үйіне жиі барады. Жоқ, мынау не болды, мынау не болды, не болды, мынау не болды. Қанша уақытын тырнағасының кірізді өмен өтті ма? Сапар, саған жақсы жаңалым бар. Сапар, сен бостандыққа шығасың. Иә, иә, қуана бер. Атқа құлашақ! О, періштелерім менің көз жасымды көрді! Көрді менің көз жасымды! Шын айтып тұрсың ба? Әрине. Міне, сен бесен қара. Көрдің ба? Көрдің ба? Менің басымдан башпайым ашын босандыда тұр, көрдің ба? Түсіндің ба, бауырым, көрдің ба? Жарайсың, бауырым, жарайсың. Басымдан алтын құям деп айттың ғой? Алтын құям, бай боласың сен. Ең мықты қорғаушысың сен.
Жарайсың. Ана қағаздарды дұрыстап жаса. Шыққанда ешқандай кедергісіз шығайын. Жақсы сапар, ойын. Жақсы. Балам, сен менің өткендегі айтқандарымнан қорытынды шығардың ба? Иә, апа, мен сізді жақсы түсінем. Сізбен толықтай келсем. Олай болса, өз арманыңды өзің кеспе. Бақыт деген ұмтылмаған адамға бұйырмайды екен. Мен көзайымды әлі де жақсы көретін сияқтымын. Ерсен, сен істегенді білесің бе? Мен әлі ештеңе істемедім. Мен не үшін алып келдің мұнда? Егер маған бірдеңе болатын болса, болады. Әсия, сен маған көк тиынға да керек емессің. Түсінесің бе? Мен сенен қорықпаймын. Дәл қазір менен қорқудың қажеті жоқ. Тек Ерке бұлан мен көзайымның арасына араласпа. Сені соны миыңа құйып алсын деп әкелдім. Олар бір-бір үшін жаралған. А сен қыстырылма. Қыстырылсаң аяғыңа, қолыңа байланған жет, мойныңа байлан. Ей, сен өзіңді кіммін деп ойлайсың, а? Жібер мені. Айтқаным айтқандай. Тыңдамасаң, соңы жаман болады. Сен түсінбедім. Не ойлағаның бар сенің? Мен махаббат періштесім. Не? Не істең сол? Адамдарды қосам. Ал сен менің жоспарымды жоқсың. Соны ұғып ал. Өзіме көрінбе. Бүгін істегеніңді ұмытады деп ойласаң, қателесесің, болады. Енді мен тыңда сұлуым. Жоғалма тұрма. Мен сен келесі рет қыз деп ойлап тұрмаймын. Жоғал бар. Кет. Әлі де жақсы көретін сияқтымын. Апа, көзайым келді. Көріп тұрым. Қош келдің, қызым. Босап шығуыңмен. Өзімді әрең үйрендім. Алматыда ұзақ болсаң, біздің үйде жүре бер. Динара апай, сіз менің анам сияқты болып кеттіңіз. Мен сізге рахмет айтуға келдім. Не үшін, қызым? Мені бостандық қалып шыққаныңыз үшін. Мен өз адамдарыма айтқам, я, бірақ олар маған хабарласып айтатын еді ғой. Сені басқа біреу алып шықты. Қалай сонда?
Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Сәлеметсіз ба? Динара ханым үйде ме? Жоқ, кеш келеді. Үйге кірсем рұқсат па? Мен өзім таныстырмаппын ғой. Есімім Асхат. Журналистпін. Былайша айтқанда блогер. Өткенде мен базардан келе жатқан кезде... Қайдан? Базардан. Бәсе түріңіз, қайдан таныс, қайдан көрдің десем, сіз сияқты сұлуды ұмытып кеткен басымай. Рахмет. Жоқ, мен шын айтам сіздің сұлуыңыз жайлы. Оған ешқандай күмән келтірмеңіз. Сұлуды сұлу деп айту керек қой, Рахмет. Кіріңіз, кіріңіз үйге. Динара ханым, сіздің ренжіп жүргеніңізді білемін. Сонда да шақыртуымды қабыл алып келгеніңізге рахмет. Динара. Динара, мен сізді өте жақсы түсінем. Кешіріңіз. Әйел тағдыры осылай. Қол үшін берді демейтін адам болмаса, жалғыз өзің бүкіл әлемді қалай қаратасың? Тастаңыз бәрі. Өзіңізді ойлаңыз. Мен әйел болғалы, осы отбасының бақыт үшін күресіп келем. Ал өз бақыты. Әлбек маған деме көрсетіп жүрген осы үшін рахмет. Мен сіздің жылағаныңызды қаламайым. Жылайын деп жылайсың ба? Міне осылай. Мен кейде ойлайым, осы өмір мені өте көп сынап жіберді ме деп. Енді-енді дұрысталайын десе, астан кестен шығады. Сұлтаным жоқ. Ерке бұлан болса, өз жанын өзі түсін алмай жүр. Не болғанын білмеймін, не істерімді білмеймін. Құдайға шүкір, көз айымын болса да. Ол да сіздің арқаңызда, рахмет. Бір таныс генералға айтқан орындаған екен ғой. Енді сіздің шаруаларыңыздың бәрі осылай реттеле бастайды. Мен Динара ханымның қайырымдылық қоры туралы жазып жүрген журналист едім. Қазір білесіз ғой, қайырымдылық қорының былығы көп. Айтайын дегенім енді, ол кісі адал адам, бәріміз білеміз ғой. Алдымнан сіз сияқты сұлудың шығатын білгенде үлкен бір шоқ гүлін алып келетін едім. Ал енді әзірге мына сыйымды ала тұрыңыз. Қолымды қақпаңыз. Рахмет, әзірге. Әзірге болғандайын, тағы да кездесеміз ғой. Кездескенден танысып, әңгімелесіп. Су ішесіз бе? Су ма? Әрине ішем. Сіз сияқты сұлудың қолына міндет түрде ішем. Қойыңызшы. Сұрауға ұялып тұратын едім. Адамның жаңын қалай бірден түсінесіз? Қазір. Әлібек, білесіз бе? Менің күш қуатым таусылды. Жындануға шақ қалды. Өткендегі жағдай қайталанама деп қатты қорқам. Бір басыма осын шауырт башылық түсек деп. Ешқашан ойламаппын. Компанияның жұмыстары да мәземес екен жақсы білем. Ерке бұланың жасырғысы келеді. Үйдің түрі анау. Қаңырап тұр. Динара ханым, мен сіздің қасыңыздан табылам. Егер сіз мен бөтенсінбесеңіз, өтінем сенші, бәрі де жақсы болады. Бәрі жақсы болады. Бізде бәрі жақсы болады деген сөзді
аузымнан тастамаушы ем. Енді сол сөзді айтуға да дәрменсіз болып отыр. Жоқ, Динара. Мықта енді Құдай солай жаратады. Бәрін көрсін. Қиналғанда сынбасын. Үлгі алсын дейтін шығар. Мықта әйел, мен бе. Сен мықта әйелсің.